Сіздерге күшті жаңалығым бар, білесіздер ма? Мына жақта ғой жаңалық. Давай бірге көрейік. Аллахтың қалауымен, қараңыздар, өте керемет, YouTube каналда 100 мың оқырман болды. Машаллах, өте қатты қуанып отырмын. Аллахтың қалауымен, одан кейін сіздердің мені қолдауларыңыздың арқасында, міне, YouTube каналда 100 мың подписчик болды. Иншаллах, бұл өте керемет жаңалық мен үшін, қараңыздар. 2022 жылы 6 июньда YouTube каналды ашқан екенмін. Иншаллах, 2 жыл болған екен. Июньда 2 жыл болады екен, қараңыздар. 2 жылда міне 100 мың оқырманға Алланың қалауымен жеттік. Сіздердің қолдауларыңызбен, сіздердің подпискаларыңыздың арқасында міне жеттік. Алла разы болсын сіздерге, YouTube каналымыз көркейе берсін. Миллион, триллион подписчиктерге иншаллах Аллахтың қалауымен жете берейік. Және де менің 3 каналымда Аллах тағалам берекелі қылсын. 2 дүниенің бақыты етсін. Әмин.